Ашық бюджеттер порталының жұмысын халыққа жеткізуде кемшілік бар. Бүгін ақпаратқа қол жеткізу мәселелер жөндегі комиссияның отырысында ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева қаржы министерлігіне осындай сын айтты. Комиссияның отырысында мүмкіндігі шектеулі адамдардың ақпаратқа қол жеткізу мәселелері ашық бюджеттер порталын жетілдіру бойынша жұмыс жоспарының орындалуы талқыланған болатын. Үлкен жұмыс атқарылып жатыр, бірақ өкінішке орай бұны жалпы Бұхара халық осында жұмыс бар екенін білмейді. Сондықтан бұл мәселені ақпараттандыру мәселелерін қолға алу керек. Өйткені жалпы қазіргі таңда мынау мемлекеттің қаражаты қалай жұмсалып атыр, оның тиімді жұмсалуы, оның жалпы әр жобаның жүзеге асырылы, оның қаражаты тиімді жұмсалуы барлық осы біздің азаматтарымызды мазалайды. Сондықтан бұл жұмысты біз осындай бізде портал бар. Бұның барлық мемлекеттік органдардың қаражаттарының барлығы мынау халыққа ашық екенін көрсету керек. Қаржы вице-министрі Руслан Еңсебаевтың сөзінше, Қазақстанда мемлекеттік бюджетті жоспарлау электронды форматқа көшірілмек. Ал Аида Балаева бюджет қалыптастыруға қоғамның қатысы үлесі де төмен деңгейде қалып отырғанын айтты. 2019 жылға арналған бюджет ашықтығы жөніндегі халықаралық шолу сараптамасы бойынша Қазақстан 100 балдың 58 балын жинаған. Бұдан бөлек отырыс барысында Аида Балаева баяндамашыларға қазақ тілінде де сөйлеу қажеттігін ескертті. Мен барлық баяндамашыларға айтқым келеді. Енді мынау слайдтың бәрі орысша болғаннан кейін өздеріңіздің баяндамаларыңызды қазақшалауға болады ғой. Өйткені мынау бізде мынау жиналысымыз Фейсбукта өтіп атқаннан кейін, біз ақпараттандыру мәселесін айтып атқаннан кейін жаңағы мемлекеттік тілде ақпарат жеткілікті емес. Халық түсінбей отыр, біздің көбісі осы жасап атқан жұмысымызды орыс тілінде жүргеннен кейін. Слайдтарымыз орысша жасалса, баяндаманы қазақша жасауға болады.